Атырауда жастар, лайф жастар форум өтіп жатыр. Екі күндік шарада олар кәсіпкерлік, өнер, қаржылық, сауаттылық сынды дағдыларды меңгермек. Шараның ашылу салтанаты Исатай мен Махамбет алаңында тойланды. Жастар лайф, жастар форумының ашылу салтанатын тамашалауға келген атыраулықтардың қарасы көп. Мұнайлы өңірде жастар үшін игілікті бастамалар жүзеге асып жатқанына қала тұрғындары дән риза. Қала жастарының осы уақытта тиімді өткізуіне, көңілді өткізуіне бірден бір мұрындық болды деп ойлаймын. Жерлестерімді Атырау қаласының мерейтойымен шынайылықпен құттықтаймын. Еңселі абырой асқақ осы бір мұнайлы өлкеміз күне-күнге көркейе берсін. Қала тұрғындарының саны артып, бақытты, шаттық, көңілді отбасылар көбейе берсін. Алаңда отандық танымал жұлдыздармен қатар жергілікті өнерпаздарда көпшілікке әнмен шашу шашты. Жастар форумына қазақстандықтарға танылып жүрген жас спикерлер де тартылған. Олар форум барысында атыраулық жастармен өз тәжірибелерімен бөлісіп, шеберлік сағаттарын ұйымдастырмақ. Жастармен кездесу кезінде жан-жақта жүріп, форум өткізіп, үлкен кәсіпкерлермен сұхбаттасып жүріп, өзіміз жасап жүріп, кітаптардан оқып жүріп, бар үйренгенімізді мен барынша жастарға беруге тырысамын. Ертеңгі күнді әрбір сәтін пайдалы өткізуге тырысамыз. Соған сай тыңдаушылардың да ниеті сондай болса, бұл форумның пайдасы зор болады ғой деп ойлаймын. Атырау жастары бұл форум аясында той-тойлап қана қоймай, екі күн қатарынан кәсіпкерлік, еріктілік, қаржылық сауаттылық, өнер және урбанистика саласы бойынша дағдыларын арттыратын болады. Жанат Молдашева, Ғани Сағандықов, Информбюро, Атырау облысы.